Сөз айтсақ, Нұрлан имамның дінді уағыздауы, қоғаммен араласуы құптарлық дүние. Бірақ кей мәселеде пәтуа шығарып жіберетіні дұрыс емес. Ол жастар арасында бір адамның пәтуасы емес, бүкіл исламның сөзі болып қабылданады. Осы жерде абай болу керек дейді діни басқарма өкілдері. Соңғы күндері Нұрлан деген ат естілсе, елең ететін жағдайға жеттік. Аты өшіп қалған, заты өшпесе де өшуге жақын қалған аккаунттармен, аттармен менің бір-екі айтқан сөздеріме кідіріліп, іркіліп, содан ілмек іздеп, мені діннен шығарып, діннен кіргізіп жатқан біраз мұсылманбыз деп жүрген азаматтардың аузына ақ ит кіріп, көк ит шығып, халқымыздың екіге бөле жаратындай жағдай болып жатқаны өздеріңізге мәлім. Алла разы болсын. Қолдап, жақсы сөзде, пікірде болғандарыңызға Алла риза болсын. Бұның төздің төркіні неден басталды? Маған бір тікелей эфирде бір қарындасымыз банкқа ақша жинап, үй алуыма бола ма деген сұрақ қойды. Мен сол сұраққа, иә, банкқа ақша жинап, үй алуыңызға болады дедім. Бұл жерде, видеосын салам, көресіздер, бұл жерде пайыз алуға болады, ипотекаға алуыңа кіруіңе болады деген сөз мүлде айтылған жоқ. Сондықтан, құрметті мұсылмандар, және мұсылманбыз деп жүргендер, біреудің айыбын ашу және оның үстіне жала жабу, өз ойыңменен, пікіріңмен жауап беру, қияметтің күні сол адамның күнәсін көтеретіндігіңіз ол баршаңызға аян. Сондықтан, кейбір имам, молдалар да осыған қарсы шығып жатқандығы маған аян. Айтпақ болғаным, еліміз онсыз да қиналып жатқан кезде, осы бір нәрселерге ортақ шешім табуымыз қажеттігін айта келе, қазақ халқының ынтымағын, бірлігін бұзбастан, халқымызды қайта бірлікке шақырып, бір-бірімізге ынтымақты үйрету, және біреудің айыбын аңдумен емес, өзіміздің амалымызды аңду керек екендігін естеріңізге бір салып қояйын. Алла баршаларыңызға риза болсын. Қытайымызға барғаныңыз слишком болып кеткен жоқ па дейді. Шапаныңыз лайықты жеремес-ау дейді. Шапан мен ночной клубтарға барғанға не айтасың? Шапаныңды, қазақтың шапанын киіп алып тұрып, ана Филипп Киркоров жалаңаш өлең айтқан. Шапаныңды нең қасиетін қалды өзі? Не қасиетін қалды өзі? Патриот болмайтын кезде қазақтың шапанын киіп алып, қазақты тонағандарды неғып айтпайсың? Шапанды киіп алып тұрып, ана Украинада иттерге кигізіп қойған неғып айтпайсың шапаныңды? Сенің тіліңменен қазақша боқтап атқан шешеңді неғып айтпайсың сен патриот болмайтын кезде? Өзі шапаныңда қасиет қалмады өзі. Тіліңде қасиет қалмады. Несін айтасың мұның? Өзі ана әулие болмайтын кезде әулие болып, ұстамайтын кезде ұстайтын кнопкаларды ұстатқызбай қойыңыздар. Біріншіден, мен барсам о жерде уағыз айттым. Өздері үшін шапан кигендер бұл бөліп алғанбыз, жәннетке кіретін. Ана сонда не анау қызық премияға барғанда тозаққа ма не? Солар тозаққа түсе беретін. Жәннеттің кілтін өткізіңіздер, айналайын. Жәннеттің кілтінің иесі сен емес. Жәннеттің кілтінің иесі сен емессің. Әулиелігіңді Құдай біледі, қандай дәрежеде, қай жерде бітеліп, қай жерде басталатын. Сондықтан патриот болмайтын жерде мен қазақтың уағызын айттым сол жерде. Ата-бабаның дәстүрін айттым сол жерде. Ана әулие болмайтын жерде әулие болып, елдің өзі жұмыс жоқ мен аңдығаннан басқа. Сіздер неге Құран, шариғат, дінді аңдымайсыздар? Өзің амалыңды аңдысашы, сен не қыласың мен шапанымды аңдып? Қазір ютубта да сол Нұрлан қате айтты. Нұрлан десе бәрі ес алатын болды. Бұдан басқа уағыз жоқ па? Қазақстанда Нұрлан болмаса, Қазақстан не болып кетер еді өзі? Бұл қандай сөз бұл өзі? Бұдан басқа жұмыс жоқ па сіздерде? Мен шапанымды аңдып, мен сөзімді аңдығаннан басқа, мен сөзімді қиып алып ютубта салғаннан басқа не басқа сөз жоқ. Жұмыс жоқ па өзі? Басқа бізде айтатын нәрсе жоқ па не? Айта бер уағызыңды. Имам молдалардың аңдығаны мен болдым. Мынанікі қатем, мынанікі. Уағыз айтсайшы, сен не қыласың мен қатемді айт. Уағыз айт, елді жақсылыққа шақырайық біз, намазға шақырайық, ибадатқа шақырайық, құлшылыққа шақырайық. Бір-бірімізді аңдығаннан басқа. Өмір уағыз айтпайтындар бәрі уағыз айтып, оныкі қате, оныкі қате. Бұл басқа уағыз жоқ па сендерге? Ораза ұстайық, намаз оқиық, коррупцияға бармайық, ұрлыққа бармайық дегенге жоқ. Бәрі жинап алып, мен аңдиды, менен басқа немене Қазақстанда уағыз айтпаған ба ешкім? Намазға ойға кетіп дейді, екі жаққа сәлем беріп қойдым дейді, ары қарай жалғастырсам бола ма? Болады. Кейбіреулер ана қателеседі, бүйтіп айтады, намаздан шығып кетті дейді. Жоқ, сәлем беру намаздан шығу емес. Сіз намаз сәлеммен емес, сіз намаз бұзатын амал жасаған жоқсыз. То есть сіз сәлем бердің, ассалаумағалейкум рахматулла дедім да, ойбай, мына дұрыс демедің ой деп қайта жалғастыра бересіз, бірақ соңында сәжде сәуіз істеу керек боласыз. Ал егер
сәлем бергеннен кейін тұрып яки бет сипап немесе былай бұрылып кетіп қалсаң, қыбладан бетіңіз бұрылған үшін немесе қазақша сөздер қоссаңыз, онда намаз бұзылады, қайта оқу керек болады. Сол хитінің маған керегі жоқ. Аллах куә. Сол қызық премия үшін барған жоқпын. Барып сол жерге уағыз айту үшін бардым. Қазақтың дәстүрін айту үшін айттым. Біреудің ла илаха иллалла деп айтсын деп айттым. Ау ширманың артына тұрып, біраз қазақтың балаларының сценаның артына тұрып, біраз қазақтың қызына сұрақтарына жауап бердім. Сол жерде барып уағыз айттым. Сөйтсе бір қарындасым айтады, мен дұрыс емес жүр екенмін ғой, дұрыс емес жүрсің дедім. Мына киімің бәрін түзет қызым деп. Соны айттым. Менің сол жердегі барғаным содан артық. Соның маған анау премиясын бір теңге жоқ, тұр ана пластмасс не нәрсе. Алланың сөзін айттым, ардақтылар. Анау, мен ондай жерге бармаймын. Мен ондай жерге бармаймын. О, деп жүргендер, ана шапанды киіп алып, ана айтпай қояйын, өз артымызды өзіміз ашпай қояйық. Талай нәрсе бар, айта берсем. Просто жаңа тілімді тістеп амал жоқ отырмын. Ана өз артыңды өзің ашпа деген қазақтың жақсы сөзі бар. Сондықтан үндемей қойыңыздар. Біреу тәрбиелеу керек шығар, сол жаманға да бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи барды, кәпірдің кәпіріне барды, жаманның жаманына барды. Қайдан білесіз? Сол жердегі біреу тауба қылса, сен екеумізден артық болады. Сол жерден біреу тауба қылып, астағфирулла деп сол жерден туралса, сенен де менен де артық болады, менен де артық болады. Мынау тыңдап отқандарға бәрі тиктокқа неғып шығасыз. Қазір молданың бәрі тиктокқа кіріп кетті.